Сау саламатсыздар ма, қымбатты достар! Клубқа келсеңіздер, міне, осындай жаңалықтарды тыңдайсыздар. Барлығы осы Алматы қаласының тұрғындары, қыз келіншектер жиналатын әдемі клубта осындай бас қосып, әдемілеп, өздеріңіздің осындай қандай да бір ас дайындайтын болсаңыздар, өстіп бөліп, бөлісіп, көрсетіп, бір бірлеріңізге үйретуге болады. Міне, біздің қыздар клубтағы өте әдемі. Бүгін қандай суп дайындадыңыз? Кәне, кішкене айтып жіберіңіз. Тыквенно сливочный суп дайындадым асқабақтан. Асқабақтан. Потом міне, күріш пісірдік одновременно да, сол уақытта. Иә, айта беріңіз. Астында, үстінде мынау овощи. Аха, айта беріңіз бәрі. Овощи сейчас. Күріштен салыңызшы мынаған, күріштен. Ішіне, что ли? Я сама хочу посмотреть. А, ішіне положить? Да, я прям. А, нате. Ана мясодан да. Давайте, давайте. Вы себе такой супчик. Мен ойлап тұрмын. Да, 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 смотрите, смотрите. Бұл потенциальный клиенттер жасап салып.